Осыдан 4 күн бұрын Алматы қаласында балалар мен жасөспірімдер арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты аяқталды. Шахматтың классикалық рапид және блиц түрлерінен өткен Қазақстан чемпионатына еліміздің түкпір-түкпірінен жас спортшылар қатысты. Жас ерекшеліктері әр түрлі, қатарында нәтижелі ойын көрсеткен жерлесіміз 9 жасар Алия Жұманбаева да бар. Жуықта Алматыда шахматтан Қазақстан Республикасының чемпионаты өтті. Мен 10 жасқа дейінгі балалар арасында чемпион атандым. Жалпы чемпионат еліміздің барлық өңірінен 1160-қа жуық жас шахматшылардың басын тоғыстырды. Бұл чемпионатта мен соңғы 2 ойынды есімде сақтап қалдым. Себебі 7-ші турда қостанайлық Молдағали Ағерке мен 8-ші турда алматылық Шолпан Бекжансая, міне осы 2 қарсылас өте мықты болды. Қатысушылардың көпшілігі үшін бұл жарысқа қатысудағы алғашқы үлкен тәжірибе болса, 9 жастағы жас дарын Әлияның шебер жүрісі мен ойынның ұшқырлығы жеңіске келді. Айта кету керек, 5 жасынан бастап шахмат клубында жаттығып жүрген Әлия бүгінгі күнге дейін қоржынын майлап үлгерген. Алияға чемпион атану қиынға соқты, себебі ол өзінен бір жас үлкен шахматшылармен ойнады. Дегенмен Алия намысты қолдан бермеді. Классикалық шахматтан 2023 жылдың 2 дүркін Қазақстан чемпионы атанды. Сонымен қатар рапид пен блицтен 2 қола медаль тағынды. Алия 2022 жылы Қазақстанның абсолютті чемпионы, Батыс Азия чемпионы, классикалық блиц, рапид. Яғни шахматтың 3 түрінен абсолютті чемпион. Және де ауыз толтырып айтарлық жетістік, ол былтырғы жылы шахматтан әлем чемпионатында жүлделі 4-ші орын иегері атанған еді. 10 жасқа дейінгі ұлдар арасында 2-ші орын алған үшін Омарбек Адлет марапатталады. Жалпы аталмыш чемпионатқа Ческинг шахмат клубы атынан 7 жас шахматшы қатысқан, олардың ішінде Әділет Омарбек те жақсы нәтиже көрсеткен. Алматыда өткен чемпионатта шахматтың 3 түрі бойынша, яғни классикалық, рапид және блиц түрлері бойынша додаға түстім. Қорытындысында қола жүлде иегері атандым. Шахматпен 4 жылдан бері жаттығып келемін. Бұл ойын түрі маған өте ұнайды. 4 жылдан бері алғыр ойлы ұрпақ, білімді балғындар тәрбиелеп келе жатқан Ческинг шахмат клубында бүгінде 5 жастан бастап 60-қа жуық бала жаттығады. Айтпақшы, сәтін салса Әлия үшін биылғы жыл табысты болмақ. Қараша айында Египетте өтетін дүбірлі әлем чемпионатына қатысады. Бақ емес, бап тайталасатын бұл жарыста жас шахматшы жүлделі орынға үмітті.